Жаңызенде Самал шағын ауданындағы нөмірі 8-ші үйдің бірінші қабатында еден опырылып кетті. Абырой болғанда апат кезінде үйде ешкім болмаған. Оқыс оқиға 13-ші желтоқсан күні болған, 1973 жылы тұрғызылған үйдің жертөлесіндегі құбырлары ескірген. Салдарынан айналаға су шашып тұрған апаттың орын алуы да осыған байланысты дейді мамандар. Қазір мұнда жөндеу жұмыстары басталып кетті, келтірілген шығын көлемі есептелді. Ал зардап шеккен отбасы уақытша басқа жерге көшірілді. Аталған пәтердің иесі жалпы Ақтау қаласында тұрады. Ол үйде уақытша 5 баласы бар көп балалы отбасы тұрады. Бүгінгі таңда ол көп балалы отбасыны басқа пәтерге көшіру жұмыстары қарастырылып жатыр.